Армысыздар. Саясаткер Жанболат Мамай сотталып, біраз уақытқа саясаттан кеткелі жатыр. Ал айтыскер ақын депутат Ринат Зайтов болса, отқа май құйып жүр. Иманғали Тасмағамбетов Қасым Жомарт Тоқаевты Путинге жығып берді. Соңғы уақыттағы еліміздегі саясат сахнасы жанып жатқан оттай. Бірақ бұл оттың не жылуы жоқ, не жарығы жоқ. Сол отқа зер сала қарасаң, өткен аптада Атырауда өртеніп кеткен қоғамымызға тиген өрттей. Тұрғындары тұншығып, даланы көк түтін басқандай. Дүйсенбі күні Алматы соты тіркелмеген Демократиялық партиясының жетекшісі, оппозиция белсендісі бір жылға жуық тергеуде отырған Жанболат Мамайға үкім шығармақ. Мемлекеттік айыптаушы, яғни прокурор, оның бас бостандығын шартты түрде 6 жыл 6 айға шектеуді сұрап отыр. Сондай-ақ, оның қоғамдық саяси іспен, журналистикамен айналысуына, әлеуметтік желілерге жазба жазып, хабар таратуына, партия, қоғамдық ұйым құруына тыйым салуды талап етті. 10 сәуірде сот прокурор талабын орындайтынына еш күмән жоқ. Ал Жанболат Мамай 6 сәуірде өткен осы сот отырысындағы соңғы сөзінде өзіне тағылған айыпта саяси сипат бар деп мәлімдеді. Саяси реформаны талап еткенің үшін, оппозициялық партияны тіркеп, ашық сайлау өткізуді талап еткенің үшін, қауіпсіздік кеңесі төрағалығынан Назарбаевтың кетуін талап еткенің үшін соттау қылмыстық істің саяси сипаты барын айқын көрсетеді, деді Мамай. Тағы бір сөзінде, менің орнымда елді қаңтар оқиғасына жеткізген халықты 30 жыл тонағандар отыруы тиіс еді, деп мәлімдеді. Жалпы Мамайға жалған ақпарат тарату, билік өкілін қорлау, жаппай тәртіпсіздік баптары бойынша айып тағылған болатын. Мамайға шартты жаза тағайындау ақпараты шыққан сәтте әлеуметтік желі екіге жарылды. Біріншісі, басқа белсенділер шеттерінен түрмеге қамалып жатқанда Жанболат Мамайдың шартты жазамен судан құрғақ шығуы, яғни оның биліктің жобасы екенін айқын дәлелдейді, деп жатты. Жалпы Жанболат Мамайдың ұзақ жылдан бері билікті Назарбаев әулетінің сынауда алдына жан салмағанын мойындау керек. Дегенмен кезінде Мұхтар Әблязов екеуі бір-біріне қабаттасып, жұртты қарсылық наразылық шараларына бір күнде шақыруы, бір сәтте шақыруы, Әблязовтың шарасына шыққандар жетер жеріне жетпей көшеде ұсталып, Мамайдың митингісіне келгендер митингтен кейін ұсталуы көпшілікті екіұдай пікірге қалдырғаны рас. Содан кейін Жанболат Мамай біреудің жобасы деген сөз тарады. Әлде сондай сөз таратты. Оның үстіне Жанболат Мамай Оян Қазақстан сияқты басқа да оппозицияшыл топтармен тізе біріктіре қоймады. Өзімен өзі жеке жүрді. Дегенмен, су жаңа депутат, белгілі журналист, 25 жылдан бері оппозиция жалауын ұстаушының бірі Ермұрат Бәпи, сайлауда өзінен жеңіліп қалған Жанболат Мамайдың әйелі Инга Иманбайдың сайлауға қатысты айыптауларына Абай кезет сайтында жауап бергенінде Жанболат Мамайдың артында Атырау облысының бұрынғы әкімі қашқындағы Бергей Рысқалиев тұр, деп салды. Сөзбе сөз айтайын. Оның үстіне Жанболат пен Инга екеуінің артында мені өзінің жауы санайтын Бергей Рысқалиев тұр. Жаңаөзеннің жанайқайына қатысы бар екі әкім партияны ғана емес, Жанболаттың отбасын, балаларының Тамас мектебіндегі жылдық ақысы миллиондаған теңгелік оқуын қаржыландыратын Бергей музыкаға заказ беруге қақым бар, деп ойлайтын шығар. Бірақ бұл енді басқа тақырыптың әңгімесі. Мен әзірге ондай әңгіменің деңгейіне түсе алмаймын, деп салды Бапи. Менің байқауымша, мүмкін кездейсоқтық та болар. Ермұрат Бапи айтып отырған Бергей Рысқалиев Мұхтар Әблязовпен біріккен кезде Әблязовтың қарсылық шараларына шығатындардың қатары ел ішінде көп еді. Ал Қазақстан билігі Бергей Рысқалиевке тәркіленген мүліктері мен қаржыларын қайтарып берген соң, ел ішінде Әблязовтың шашпауын көтеретіндер мүлдем азайып та кетті. Енді міне Ермұрат Бапи Жанболат Мамайды Бергей Рысқалиевтің жобасы, деп отыр. Дегенмен Жанболат Мамайды жақтап отырғандар да жеткілікті. Мәселе мәжіліс пен мәслихат сайлауында жеңіліс тауып, сайлау нәтижелерін мойындамаған халық парламенті атты ұйымға біріккен белсенділер Жанболат Мамайды толықтай ақтауды талап етіп баспасөз жиынында өткізді, құзырлы органдарға талап хатында жіберді. Жаңа Қазақстанды көрмедік, билікке айтқанымызды істетеміз деген халық парламентінің алдағы жұмысына уақыт төреші делік.
Ал жаңадан сайланған парламент мәжілісі осы аптада жұмыстарына кірісті. Кіріскенде де үкімет жетекшісі Әлихан Смайыловты да ауыстырмады, мәжілістің төрағасы Ерлан Қошановты да жаңа тұлғаға алмастырмады. Есесіне алғашқы екпіндері айдағаны бесешкі ысқырығы жер жарар болып тұр. Мәселен, мәжіліс депутаты айтыскер Ринат Зайытов журналистердің Петропавл қаласының атауын өзгертуге қатысты сұрағына отқа май құймау керек екенін ескертті. Петропавл қаласында онсыз да кеше жаңағы сепаратист ойлар көріп жатса, қазір сол отқа май құйып, біз жақсы ауыстырамыз деп белден бас бірінші бұл заңға қарама қайшы. Тіпті сіздің айтқаныңызды істегенде де кім кепілдік береді ар жақта халықтың кері наразылығы тумайтынына? Көріп тұрсыздар, депутат біз қазір отқа май құйып қала атауын ауыстырамыз десек, бұл заңға қарама қайшы. Кейін халықтың наразылығын тумайтынына кім кепілдік береді? Олар наразылық тудыру мүмкін дейді. Бір қызығы 2018 жылғы айтысында Ринат Зайтовтың өзі Петропавлды Қызылжар деп ауыстыру керек деп өз сөзімен айтқанда отқа май құйғаны бар еді. Қаланы Қызылжар деп атау керек. Келіспес ұлттар болса қырын жүрсін. Ол атты биылдан ақ қалдырмайып үкімет назарына іліндірсін. Енді міне ол әдетінше сөзінен айнып қалыпты. Ал енді депутат Зайтовтың сөзіне зер салып талдап көрейік соңғы сөзін. Зайтов айтқандай, Петропавл атауын өзгертуге жергілікті жерде халық расымен де наразы ма? Әлде Зайтов оларды сепаратистерге теңеп айыптап отыр ма? Егер жергілікті халық қала атауын ауыстыруға қарсы болса, онда ол жердің тұрғындары мемлекеттік саясатты қолдамай ма? Қазақстан тәуелсіздігін мойындамай ма? Қазақтың тарихи әділеттілікке деген ұмтылысын қолдамай ма? Менің ойымша депутат Зайтов жоғарыдағы сөз арқылы Қызылжар қаласының тұрғындарын жалпы қазақстандықтармен шағыстырып орталарына от жағып отыр. Сондай-ақ Зайтов айтқандай, жергілікті жердегі тұрғындар қала атауын ауыстыруға қарсы шығатын болса, онда Қазақстан билігі, жергілікті жердегі билік, әкім қаралар, зиялы қауымы, сосын билік партиясы аманат, дұрыс саясат жүргізбей айғарап отыр ма? Өздерінің сөзімен айтқанда, тек аманат партиясында ғана әр ауылда, әр ауданда партия штабтары бар емес пе? Әлде оларда сепаратистік көңіл күйде отыр ма? Сосын, қалай десек те, солтүстік Қазақстан облысы дотацияда отырған облыс. Яғни республиканың әр түкпіріндегі азаматтардың салығына күн көріп отыр. Олай болса, Қызылжар атауына қатысты ой айтуға әр қазақ, әр қазақстандық құқылы емес пе? Тағы бір мәселе. Қала атауына облыс орталықтарындағы басты көшелерге Назарбаев атауын берер кезде халықтан пікір сұрамаған билік теріскейдегі қалалардың атауын ауыстыруға келгенде неге жергілікті халықтың қабағына қарап қалады? Әлбетте, биліктің неден тартыншақтап отырғаны бәрімізге аян, бірақ соны Ринат Зайтов сияқты депутаттар неге ашық айтпайды? Жергілікті халықты көпшілікке сұмырай етіп көрсеткенше, Ресей билігінде ордажық тесерге қара таппай отырған Путин отырған кезде теріскейдегі қалалардың атын ауыстыру қиын деп ашығын айта салу соншалықты ауыр ма? Путиннің есер соқтығын Украина қашқан соғысынан кейін бүкіл әлем түсінді, тіпті Гага соты оны тергеуге алуға шешімде шығар демес пе? Путин Ресей билігін кетпейінше Қызылжар атауы қайта оралмайды десе, бүкіл қазақ бір-бірін жамандап мазақтамай, дау шығармай, Украинаның жеңісін тілеп, Украина үшін бәріміз дұға жасап тыныш отырмас па едік? Украина демекші, қазақ десе, ұлт намысы десе, шер асын жерге қояды деп мақтайтын Иманғали Тасмағамбетов, бизнесмен Болат Әбіліптің сөзімен айтқанда Иванғали боп кетті. Наурыздың 31 күні өткен ОДКБ әскери ұйымының жиынында осы ұйымның бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетов батыс елдерінің Украинаға қару-жарақ тасуы шиеленісті келіссөзбен шешуге тосқауыл болып тұр деп салды. Иманғали Тасмағамбетовтің бұл сөзінің астарында батыс елдері Украина қару-жарақ тасымаса, онда Украина баяғыда жеңілер еді, сонымен келіссөзге келер еді деген астар көрінеді. Екіншіден, Тасмағамбетовтің сөз саптауында Украинадағы соғысқа қару-жарақ тасып жатқан батыс елдері жауапты әрі кінәлі сияқты. Иманғали Тасмағамбетов былай айтқанда Путиннің арам ойын, солақай сөзін өтір нүктесін өзгертпей қайталап айтты. Ал осыдан 9 ай бұрын Қасым Жомарт Тоқаев Путинге тәуелсіз елдердің шекара тұтастығының сақталуын қолдайтын ашық айтқан еді. Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южная Абхазия, ни Южная Осетия, ни Абхазию,
И, по всей видимости, этот принцип будет применен в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, является Луганск и Донецк. Это откровенный ответ на ваш откровенный вопрос. Бұл түсіне білгенге Қазақстан Ресейдің Украинаға соғыс ашқанын қолдамайды деген сөз еді. Ал енді ОДКБ әскери ұйымындағы Қазақстанның өкілі осы ұйымның қой кезектегі бас хатшысы Иманғали Тасмағанбетов Путиннің сөзін сөйлеп Қазақстан президентіне қайшылық көрсетіп отыр. Осы аптада Иманғали Тасмағанбетов Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болды. Онда не айтылғаны маған беймәлім, ресми ақпарат жалпылама сипатта ғана болды. Беларусь президентімен кездескен сияқты бір ауыз бейне таспасы да тарамады. Дегенмен менің ойымша Иманғали Тасмағанбетов Украинаға қатысты ұстанымда Қазақстан мүддесін жығып бергендей көрінді. Жалпы соңғы уақытта орыс әлемі мен қазақ әлеміне қатысты дау тіптен көбейіп кетті. Астана жұртшылығы бізге шіркеу емес, мектеп керек деп кеше бастама көтерді. Мы не против церкви, да, можно строить церковь, но не в центре города и не в центре такого большого жилого комплекса. В данный момент нам не хватает школы и садиков. Оның алдында солтүстік Қазақстанда бұл аймақ ресейдікі деп мәлімдеме жасаған сепаратистік пиғылды топ шықты. Бір қатар депутаттар ғұлардай шулап құзырлы орындарға хат жолдады, кешірім сұрағандар болды әрине, бірақ қамауға алынғаны жоқ. Сондай-ақ, мәжілісте Бақытжан Базарбек су жаңа энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиевке неге қазақша сөйлемейсіз, неге қазақша жауап бермейсіз деп көзге түсті. Осыдан бастайын деп отырмын мен. Осы сұрағыңызға рахмет. Мен де қазақша жауап беремін, бірақ мен жауапты жоқ, егер сапалы да нені толықтап болғанда маған орысша бұл сізге бұл информациядан. Әлбетте оның бұл сөзі әлеуметтік желіде көп таралып елдің талқысына түсті. Әрине, мемлекеттік қызметкерге мемлекеттік тілде сөйлеу керек деген талап дұрыс, оңды талап. Бірақ бізде осы тіл мәселесін пиарға немесе елдің көңілін шетін мәселеден басқа жаққа аударып алып кетуге қолданатыны қынжылтады. Менің ойымша Бақытжан Базарбек секілді депутаттардың осы жолға батырлығы сондай қитұрқы әрекет болғандай. Әйтпесе депутаттардың бәрі шеттерінен қазақша сөйлеп жетістіріп жатқан жоқ қой. Клянусь уверенно служить народу Казахстана, укреплять целостность и независимость Республики Казахстан. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституция мен заңдарын қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Негізі үкімет мүшелеріне мін тағардан бұрын батыр депутаттар өз әріптестерін түзеп алса дұрыс болар еді. Ал дәл осы тіл мәселесі қызу талқыға түсіп жатқан жиында министр Алмас Адам Сатқалиев жылу жүйесіне қатысты заң жобасын көтеріп келген еді. Онда көпшілікке айтылмай қалған тіпті тіл тартысының астында көрінбей қалған бір жаңалық бар. Ол енді үкіметтің жоспары бойынша елдегі тозығы жеткен жылу жүйелерін ауыстыру мақсатында жыл сайын жарық пен жылу 15%-дан 25%-ға дейін қымбаттап отырады. Яғни үйіңіздегі жарық пен жылу заң талабымен жыл сайын қымбаттай бермек. Басқаша айтсақ, осы заңды парламент бекітіп берсе, келесі жылы сіз жарық пен жылу неге тағы қымбаттаған деп шу шығара алмайсыз. Өйткені ол заңда жазылған болып тұрады. Бұл аз десеңіз, бензин мен дизельдің бағасы күні ертең тағы да қымбаттайтынын көрдіңіз, естідіңіз. Дизель таппаған жүргізушілер көшелерді жауып тастап жатқанынан хабардарсыз. Ауладағы дүкенде тауарлардың бағасы өзгеріп кеткенін байқағанда боларсыз. Жылу мен жарық бензин қосылып қымбаттағанда азық-түлік бағасы қалай шарықтайтынын есептеп көріңіз. Осы шығындардың өтеуіне, айлығыңыздың өсетіне сеніміңіз бар ма? Сенімдісіз бе? Ал өткен жылы ғана президенттік билікке таласқан, кешегі сайлауда депутат болып кеткен Қарақат әбден болса, шетелдіктерге тұрмысқа шыққандар салық төлесін деп хайп қуып жүр. Ал елде бәрі қымбаттап жатса, тапқан таянғаның азық-түлік пен пәтер ақысына аспайтын болса, онда есі бар адам шетелге қашпағанда не істейді? Президенттік таққа таласып, содан кейін депутат болып кеткен Жигули Дайрабаевтың жүрісі анау. Екі баласы мемлекетке 500 миллион теңгеден астам шығын келтірген алаяқтықтары үшін шартты түрде 5-6 жылға сотталды.
Ұлдары мемлекетке осыншама зиян келтіргенде депутат болуға моральдық қақым жоқ деп мандаттан бас тартқан Жигули Дайрабаев жоқ. Қолынан келсе қонышынан бас дегендей тайраңдап жүр. Қайта оның жақтастары ер жеткен баланың ісіне әкесі айыпты емес деп ақтап әлек. Жақсы, солай ақ болсын делік. Олай болса, билікті сынайтын белсенділерді де түрлі туыстармен, түрлі қарым-қатынастағы адамдармен тұқыртуды да доғырған дұрыс емес пе? Айналып келгенде Ринат Зайытов, Қарақат Әбден, Жигули Дайрабаевтарға қатысты әңгіме бүгінгі қазақ үшін күн тәртібінде тұратын шиетін мәселе емес. Билік, үкімет, аманат. Сайлаудан кейін газ, бензин, дизель, жарық пен жылу бағасын көтеруді мықтап тұрып қолға алды. Оған ілесе азық-түлік кейінгеше қымбаттарын айтып әуре болмайын. Сіз күткен өзгеріс, сіз күткен әңгіме осы еді. Зайытов, Әбден, Дайрабаев, Назаров сияқты депутаттар сіз үшін басқа не істей алады? Немесе, Айдос Сарым айтпақшы, қазақтың жанын түсінетін аманат сіз үшін басқа не істей алады? Амандықта жүздесейік.